Қайырлы күн достар! Бүгін біз сіздермен ананас деп аталатын салат дайындаймыз. Ол үшін бізге ең алдымен піскен ет, жұмыртқа, сыр және де ананас қажет болады. Ең алдымен етімізді ұсақтап турап, бірден тәрелкемізге орналастырамыз. Үстіне майонезді жағып шығамыз. Бұның үстіне ұсақ теркадан өткізілген жұмыртқамызды жаямыз және де татымына қарай тұз, ұсақтап туралған чесногымызды сепіп шығамыз. Бұның үстіне ұсақтап туралған майдалап туралған ананасымызды орналастырып, тағы да майонез жағып шығамыз. Ананасымыздың үстіне ұсақ көзді теркадан өткізілген сырымызды, яғни ірімшігімізді орналастырып, бетін майонезбен әсемдеп, жаңғағымызбен әдемілеп шығамыз. Бұл салат сіздерге ұнайды деген ойдамын. Сіздермен болған Жібек. Келесі рецептпен бөліскенше сау